Бір сағатта оқу ордасын босатып үлгеріңіздер, әйтпесе жарыласыздар. Таразда белгісіз біреу екі күннен бері телефон арқылы осындай хабар таратып, күш құрылымдарын әбігерге салып жатыр. Бүгін қала орталығындағы колледждің бірінде оқу процесі тоқтатылып, барлық студенттер мен мұғалімдер далаға шығарылды. Өйткені белгісіз біреу білім ошағының ғимаратына жарылғыш зат қойылғанын ескертіпті. Алайда күш құрылымдары бірнеше нысанның қуыс-қуысын тексеріп, түк таппады. Ел арасында телефон ланкесінің осы білім ошағына өші бар ма деген күдік пайда болды. Өйткені ол кеше де дәл осындай қорқынышты хабармен мұндағы 1500 адамды қауіпсіз жерге көшіруге мәжбүр еткен. Бүгінде құзырлы органдардың 100-ге жуық өкілін сенделтіп қойды. Оның ішінде саперлер мен кинологтар да бар. Ал бәрін әурелеген телефон тентегі әлі ұсталған жоқ. Тексеру жұмыстары нәтижесінде аталған оқу ғимараттарында ешқандай жарылғыш заттар анықталған жоқ. Аталмыш факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.